Нұр Отан партиясының 16-шы съезіне қатысатын Алматыдағы делегаттар іріктелді. Кезектен тыс өтетін ауқымды жиынға қаламыздан 88 депутат аттанбақ, қаперде болса, съез 11-ші наурызда елордада өтеді. Мемлекеттік әнұранды айтудан басталған бас қосуда мерзімнен бұрын өткел отырған президенттік сайлау сөз болды. Алдымен ассамблея, кейін мәжіліс, ізінше сенат, ал бүгін Алматыдағы мәслихат депутаттары президенттік таңдау туралы оң пікірлерін білдірді. Шаһар басшысы Ахметжан Есімов науқанның қыза түсуін күтетіндігін жеткізді. Нұр Отан партиясы секілді өзге партия мүшелері мен қоғамдық ұйымдар президенттік сайлауға үміткерлерді ұсынып, әрі таңдайтын болады. Жалпы президенттік сайлауды мерзімінен бұрын өткізу туралы барша азаматтар бұл ұсынысты ел ертеңі мен халық болашағы бейбіт өмірдің берік негізі деп санайды. Зиялы қауым өкілдері мен жастар дер кезінде қабылданған шешім деп тапты. Оған алматылықтар белсенді үн қосуда. Келелі кеңесте Нұр Отан партиясының 16-шы съезіне қатысатын Алматыдағы делегаттар іріктелді. Осылайша қаламыздан кезектен тыс съезге 88 депутат аттанады. 9 ұлт өкілінен құралған топта ғылым жолында жүргендер саны 41 болса, 47-сі мемлекеттік марапатқа ие азаматтар. Соның бірі Болат Оспанов мырза. Біз еліміздің одан әрі қарқынды дамуы мен қазақстандықтардың әл-ауқатын арттыруға қол жеткізе алатынымызға нық сенімдіміз. Кемеңгер отырған тақ, халықтың маңдайына біткен бақ деген даналық бар. Айта кетейік, Нұр Отан партиясының кезекті 16-шы съезі 11-ші наурызда өтеді. Аталған қаулыға партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев қол қойған болатын. Тілге тиек етерлігі Алматының әрбір ауданында сайлау өтетін орындар белгілі болды. Енді бас аяғы 63 сайлау учаскесінің бірінен алып шаһар тұрғындары 6 аптадан кейін, яғни сәуірдің 26-сы күні өз таңдауларын жасай алады. Сайлау пункттерінің басым бөлігі Алматының кенжелері, яғни Алатау мен Наурызбай аудандарында болмақшы. Әйкер Мердәулетқызы, Рашид Якупов, Алматы телеарнасы.